Ассаламу алейкум. Республикамыздың түрлі тарауларындағы ахметлі уақиялар, әмде жаңалықлар менен эфирде хабар информациялық бағдарламасының нәубеттегі саны. Қарақалпақстан Республикасы Жоғарғы кеңесінің Низамшылық, сот-құқық һәм коррупцияға қарсы күресу мәселелері комитетінің нәубеттегі жиналысы болып өтті. Онда Қарақалпақстан Республикасы айрым низам сюжетлеріне өзгеріс һәм қосымшалар кіргізу мәселелері додаланды. Бәршемізге мәлім, бүгінгі күнде мемлекетімізде алып барылып отырған кең көлемді реформалардың нәтижесінде халқымыздың жасау жағдайы жақсыланып, тұрмысы абаттанбақта. Әлбетте, жәмиеттің рауажлануы менен түрлі тараулардағы жұмыстарды тәртіпке салып тұрушы назам хүжетлерін жетілістіру зәрулігі пайда болмақта. Жиналыста Сотикарда фирма атамалары, норматив құқи актілер хаққындағы жаңа редакциядағы Қарақалпақстан Республикасының назам жойбарлары, сондай-ақ халық депутатлары райондық қалалық кеңеслерінің үлгілі регламенті, халық депутатлары райондық қалалық кеңеслерінің тұрақлы комиссиялар хақындағы үлгілі режесі додаланды. Оған комитетке ағза депутатлар, тиесілі министерлік һәм ұйымлар башылары, сондай халық депутатлары қала һәм райондық кеңеслерінің секретариат бастықтары қатынасты. Атап өтілгендей, бүгінгі күнде Қарақалпақстан Республикасында фирма атамаларын таңдауда біздің мүлейлігімізге жат болған атамалардан пайдалану жағдайлары көплеп ұшырасып отырғанлығы себепті Қарақалпақстан Республикасының фирма атамалары хақындағы низамын қабыл етудің зәрурлігі келіп шықпақта. Низам жойбары 18 статиядан ибарат болып, Қарақалпақстан Республикасы Конституциясы мемлекеттік тіл хақындағы низам талапларын орындауда оғада ахметлі есептанады. Бұл низамның қабыл етілуі сол Қарақалпақстан Республикасында аймағындағы юридикалық шахсларға фирма атамаларын беру, оларды құқық жақтан тәртіпке салу, сонда оны пайдалану, оларды құқық жақтан қорғау ұмканетларын береді, сол фирма атамалар ақына низамның қабыл етілуі. Сонда фирма атамалар ақында Қарақалпақстан Республикасының заңын қабыл етілуіменен Қарақалпақстан Республикасы, Қарақалпақстан рәсми атамалары, сонда оның дөрінді сөздерінен пайдалану тәртіплеріне белгілі ұмканетін жаратады. Нәтижеде жәмиетіміздің әр түрлі қатыламлары, әсіресе жастар, сонда сырт ел бұқаралар арасында мемлекеттің рәсми атамасына болған хүрметсіздік, бейпаруалық, хүрметсіздік пікірлерін келтіріп шығаруы мүмкін. Сол низамның қабыл етілуіменен низамдағы бұл бостықлар толтырылады деген үміттеміз. Финалс күн тәртібіндегі нәубеттегі мәселе норматив құқи актілер хаққындағы жаңа редакциядағы Қарақалпақстан Республикасының низам жойбарын додалау болды. Әмелдегі низам норматив құқи хүжетлерінің түрлері, һәм өз ара салыстырмасы, норматив құқи хүжетлерді таярлау тәртібіне, һәм де олардың мазмұнына қойылатын текарғы талаплар, сондай-ақ олардың орынлануын шөгілместіруді тәмелеуменен байланысты болған мәселелерді толық қамтып алады. Осы жылдың 20 апрель күні Өзбекстан Республикасының норматив құқық хүжетлер хақындағы низамы қабыл етілді. Низамы әмелдегі низамшылықтағы кемшіліктер һәм бостықтардан келіп шығып, өзгеріс һәм қосымшалар кіргізілді. Бүгін Қарақалпақстан Республикасы Жоғары кеңесінде норматив құқық актілер хақындағы низамның жаңа редакциядағы жойбары додаланбақты. Осы жаңа редакциядағы низам жойбары бойынша бірқанша өзгеріс һәм қосымшалар кіртуі нәзірде тұтылған. Сонымен бірқатарда жойбарларды құқық экспертизадан өткеру, һәм де норматив құқық хүжетлерді орынлануын шөгілместіру, Қарақалпақстан Республикасы әділік министрлігі уәкілдіктері һәм де вазипалары белгіленген. Сонда халық депутатлары райондық қалалық кеңеслерінің үлгілі регламенті, халық депутатлары райондық қалалық кеңесінің тұрақлы комиссиялар хақындағы үлгілі режесі де додаланды. Үлгілі регламентте жергілікті мемлекеттік басқару ұйымдарының есебаты һәм мәлімдемелерін тыңдау, сайлау комиссияларының ағзалығына талабанларды таңдап алу һәм де ұсыну тәртібі белгіленді. Тұрақлы комиссиялар хақындағы үлгілі режеде жергілікті кеңес тұрақлы комиссияларының жөнелістері сенат комиссияларымен муафықтастырылады. Оларда инвестициялар, аялқызлар, гендер мәселелері сәулелендірілді. Жиналыста додаланған мәселелер бойынша тиісті қарар қабыл етілді.